Күндер өте берді. Ұлтуған сол бұрынғыдай көрші үйдің баласын қасына бірге алып жатып жүрді. Бала да әбден әккі боп кәнігіп алған. Тәттіге тойғызбаса жатпаймын деп бәлденеді. Бір күні дүкен жабық боп, тәтті болмай қалып еді, әлгі бала ұлтуғанға ермей қойды. Амал қанша басқа түссе баспақшыл. Ұлтуған ол күні үйіне жалғыз түнеді. Біреудің баласын қашанғы мазалай бермекпін. Үйренейін жалғыз жатып деп түйді. Сол түннен бастап ол жалғыз ұйықтайтын болды. Түннің бір шағында оянып алып, сырттан естілген әрбір тықырға құлақ тігіп, елегізіп жататын болды. Таусылмас ойлар біріне бірі көгенделіп және қажайды. Әбден қалжыратып сүлесі күйге жеткізеді. Сондай күндердің бірінде ел орынға отырған кез еді. Үй сыртынан дүрсілдете жүріп келген адамның аяқ дүбірі естілді де, сыртқы есікті жұлқылағандай болды. Онан соң ілгек сырт ете түсті де, есік сықыр етіп ашылды. Ұлтуған ұшып тұрып ішкі есікті ашып жіберген. Ауыз үйдің босағасында көзін ашып жұмып теңселіп Майдан тұр. Саған не керек осы, неге келгіштей бересің, әлде басынғаның ба? Деді Ұлтуған шаңқылдай айқайлап. Майдан үндеген жоқ. Сүмірейіп теңселіп тұра берді. Кет, ары, аулақ. Шық үйден. Майдан ештеңе естімеген адамша меңірейіп тұрды да қойды. Ыза болған Ұлтуған жүгіріп барып іргедегі әкесінің қамшысын жұлып алды да. Шық үйден, деп оны иығынан ала шықпырта тартып жіберді. Майдан көзі бағжаң етіп басын бұға берді. Сірә қамшы қатты өтіп кетсе керек. Шық деймін, деп Ұлтуған оны қамшымен тағы тартқан. Майдан сол басын бұққан күйі бүктетіліп босаға түбіне отыра кетті. Үнсіз отырып алды, иығы ғана селк-селк етеді. Ұлтуған оның жылап отырғанын сезді. Бірақ өзі сол ашуынан қайтқан жоқ. Әлден уақытта Майдан бетін басқан күйде, деп жас балаша солқылдап жылап қоя берді. Соншалық аянышты, мүсәпір кейіттеді. Кенет Ұлтуған жаны ашып, оны қатты аяп кетті. Байғұс-ай, пана тұтып келгеніңде аямадым-ау, деді өзінің көзі де жасаурап. Сәлден кейін Майдан әзердеп орнынан тұрып, тәлтіректеп кетуге ыңғайланған. Қайда барасың енді, осы жеті түнде, жат осында, деді Ұлтуған даусы қалтырап. Сен де бағың жанбаған байғұсың ғой, деді шынымен мүсіркеп. Сөйтті де ішкі үйден көрпе жастық алып шығып, Майданға төсек салып берді. Жат енді. Тек таңертең ешкімнің көзіне түспей тұрып кететін бол. Бұл түні Ұлтуған ешбір оянбастан таң атқанша шошымай жақсы ұйықтады. Осы түннен бастап ол Майданды күтетін болды. Ол көп күттірмеді. 3 күннен кейін ақ іңір кезінде Ұлтуған кешкі шайын ішіп боп, енді жатқалы отырғанда тәлтіректей басып ақырын ғана кіріп келді. Көзі қып-қызыл, ішкендіктен бе, әлде жылаған ба, кім білсін. Ұлтуған, кешір мені, кешір дей берді дірілдеп. Кел, отыр. Ұлтуған тұрып терезе перденің саңлауларын қымтап қойды. Шай ішесің бе? Майдан басын изеді. Онан соң Ұлтуған құйған шайды ықылықтай отырып сораптай ұрттады. Екі ұрттады да кесені әрі итеріп қойды. Енді басын көтеріп үй ішіне, қабырғаларға, заттарға қарай бастады. Ұлтуғанның апасының үлкейтілген суретіне тесіле қарап, бір кезде солқылдап жылап жіберді. Марқұм, жақсы кісі еді, талай рет қолынан дәм татып ем. Шыдай алмады, Ұлтуған да жылады. Сөйтіп екеуі өзара туыс, жақын жандардай, бір-бірмен үнсіз ұғысқандай бір жыласты, бір қойды, ұзақ отырды. Ұлтуған шамды өшіріп, екеуі қараңғыда және отырды. Артық ауыз бір сөз болған жоқ. Өмірлері өкінішті, екі жан осы отырысымен бір-біріне шағынған, бірін-бірі жұбатқан елжіреуік езгек күйде. Екеуі де таңды көздерімен атырды. Осыдан кейін Майдан 2 күнде бір Ұлтуғанға келіп, ұзақ отырып әңгімелесетінді, сырласатынды шығарды. Ішпей келетін болды. Екеуінің арасында жақсы бір сыйластық, қарым-қатынас басталды. Енді Ұлтуған жатса тұрса Майданды ойлайтын. Несі бар, момын жігіт. Жар болуға лайық деп қоятын. Сонымен бірге Майданның сөз бастар күнінде асыға күтті. Күткенде-ақ Майдан бірде қараңғыда. Ұлтуған, мен сені сүйемін, деді. Ұлтуған ләм деместен дір-дір етіп келіп, жігіттің қолын алып маңдайына басты.
Беті дуылдап, басы сәл айналғандай болды. Майдан ұмтылып келіп қараңғыда екінші қолымен қыздың маңдайынан, бетінен сипалап, өзіне қарай қапсырып сүйе берген. Есі шыққан ұлтуған қапелімде өзінің не істеп, не қоярын білмей дымы құрып, ақырын тұншыға ыңырсып басын шайқады. Майдан, тоқташы, қойшы деді. Онан соң екеуі де жүректері дүрсілдеп ұзақ тұрды. Қыз мүлде моп-момақан аянышты халде, қараңғыда жігітке тесірейе қарап қатты да қалды. Ұлтуған, сен ренжіп тұрсың ба? Жоқ, бір түрлі басым айналып кетті деп қыз шынын айтты. Майдан оны тағы өзіне тартқан. Қыз қарсылықсыз жігіт құшағына қарай өзі берілді. Майдан тынысы тарылғанда ентіге дем алып, тағы да сипалап аймалай бастады. Майдан ұлтуғанның үйіне қатарынан 2 күн келіп қонған. Ыстық көңілдер тек бір-бірін ойлап, бір-біріне ынтыға түсуден өзге дүниені тегіс ұмытқан еді. Көп қуаныш, аз бақыттың шарпуы екеуінде еліктіріп, мүлде мас қылған. Сырттарынан аңдыған көз, кінә тағар сөз бары қаперлеріне де келген жоқ. Қараңғы үйде әлі де үйренісе алмай күйіп жанып, ысылап жатып сыбырласады. Бірін-бірі қашан көріп, қашаннан білетіндерін естеріне алады. Бір қызығы, екеуі де бір-біріне көптен іштей ынтық, ғашық жандар болып шығады. Тек жақын келіп таныса шақ, табысар сәттің реті келмеген. Қандай өкінішті. Есіңде ме, алдыңғы жылмен бригадир боп көк жорғаға мінетінде, сен пішенде шөмеле салып жүрдің ғой, сонда бір рет кешкісін ауылға қайтарда, кел, алдыма мін, атым жуас деп шақырғанымда жоламай қойдың емес пе деді Майдан. Иә, мен сол сен шақырғанда бара қойсам, ертеңіне ел не дейтін еді. Өзің де бір мау бассың, тамам жұрттың көзінше шақырып дейді, ұлтуған оны еркелей жазғырып. Егер сонда оңашада шақырсам мінер ме едің? Мінбегенде мінер едім. Және сені былай етіп тасқып құшақтап едім де жібермей қояр едім. Кәне, құтылып көрші енді. Сен менің қабырғаларымды сындырарсың. Сындырмағанда сындырам, Майдан, неге осынша арықсың? Білмеймін. Қара жұмыс істемегендікі ғой. Осымен ес білгелі сенің аттан түскеніңді бір көрген емеспін. Біресе есепші, біресе бригадир, ылғи сондай бір ат үстінде жүретін жұмыстарды істейсің. Сен ыстықтаған жоқсың ба, ұлтуған? Жоқ, сен ыстықтап жатырсың ба? Мен әрірек жатайын ба? Жоқ, жоқ. Осылай жатайықшы. Сенің етің ыстық. Сенің де. Есік алдына дүрсілдей жүріп келген аяқтың дүбірі естілді. Сыртқы есікті жұлқып қалды да сартылдата қақты. Сәнді бала екен. Ұлтуған. Әй, ұлтуған, аш есігіңді. Деді. Ұлтуған, әй, ұлтуған, аш есігіңді. Деді. Зәре құттары қалмаған Майданда, ұлтуған да демдерін іштеріне тартып, тым тырысына қалды. Есік тағы да сатыр-сұтыр қағылды. Ағашпен, әлде темірмен ұрып тұрған секілді. Не істейін? Ашайын ба? Деді ұлтуған. Тсс. Үндеме. Есікті біраз тоқпақтаған сәнді бала енді терезеге келді. Ұлтуғанды жер жебіріне жетіп тілдей бастады. Тілі мұндай ашы болар ма, сай сүйектен өтеді. Ұлтуғанды теңемеге мерезі жоқ. Шығар бері, кәне, анау қасында жатқан байымды. Әйтпесе есік терезеңді күлпарша ғып бұзып кіріп, екеуіңнің ит терілеріңді бастарыңа қаптаймын деп зіркілдейді. Бұлар еш дыбыс берген жоқ, бір-біріне тығыла түсіп жатыр. Буын-буынын суық алғандай ұлтуғанның өне бойы қалтырап кетті. Сәнді баланың айтқан сөздерінен жер болып қорлану бар, өйткені жер бетіндегі әйел заты атаулының ішіндегі барып тұрған бұзығы да, жексұрыны да осы сияқты. Мұнан озған сайқалдық, мұнан озған азғын жоқ, кеше әкесінің көзі жұмылды. Ал бұл болса сол әкеден қалған қара шаңырақты ойран етіп сайқалдықтың ордасы ғып жатыр. Қорыққандығы болу керек, ұлтуған жылайда алмады. Терезе әйнегі салдыр ете түскенде селк ете қалды. Майдан екеуі де үрпейсіп ұшып-ұшып тұрды. Қараңғы үйде қолдарына іліккен киімдерін кие бастады. Терезенің екінші көзі салдыр етіп ұшып түсті. Міне, әдіре қалғыр, шаңыңды өстіп аспанға қағам деп долырып алған сәнді бала жерге түскен әйнектерді табанымен күтір-күтір езіп қояды.
Сөйлеген сөзі, ентіге алған демі іштегілерге енді қол созым жерден анық жетіп тұрды. Мә, керек болса, әдіре қалғыр, тағы да. Деп сәнді бала қолындағы затымен салып-салып қап терезенің қалған екі көзінде күлпарша етті. Онан соң біраз қыбы қанғандай ішке қарай басын сұғып, ал енді жатыңдар, екі жәлеп деп айқайлап сөйледі де бұрылып кетіп қалды. Қарғап сілеген, шаптық айтқан сөздері көпке дейін естіліп тұрды. Бірте-бірте ауыл көшесіне тыныштық қайта орнады. Терезеден түнгі салқын самал жел соқты. Терезе пердені желпілдетіп, үйдің ішіне тыстағы қараңғылықты тықпалап жатқан сияқты. Майдан мен Ұлтуған екеуі екі жерде әлгіндегі бір үрейлі сәттен естерін жие алмай қалшып қатып қалған еді. Әуелі Майдан жиды есін, қараңғыда қарманып жүріп шалбарын іздеп тапқан. Кимек бола беріп еді, Ұлтуған ұмтылып кеп жабыса кетті. Кимейсің, бармайсың ешқайда да, жібермеймін. Деп булығып жылап, Майданды тырп еткізбей құшақтап отырып алды. Майдан үндеген жоқ, тас болып қатқандай мелшиіп отырды да қалды. Екеуі шырықтары бұзылған, іңірде ғана белшеден батқан қуаныш, бақыт атаулыдан жұрдай болған мүсәпір халде еді. Терезеден дамылсыз үрген түнгі қоңыр самал бойларын сіреп, жалаңаш денелерін дірдек қаққызды. Ұлтуған қол созып, төсек үстіндегі көрпені алып, арқаларына жабынған. Біртіндеп таң атты, үй ішіне жарық кіре бастады. Екеуі бір-біріне қараған, екеуінің де өңдері боп-боз, көздерінің асты көгілдір тартып күлтілдеген, шүңірейген жүдеу еді. Майдан қыздың жалаңаштанған иығын қапсыра қысып өзіне тартты да мойнынан сүйді. Бүгін жұрттың бәрі естиді ғой. Не бетіммен қараймын елге. Сұмдық-ай, деп Ұлтуған бетін басты. Жә, жылай бермесеңші, деді Майдан. Жылап отырған жоқ. Майдан, енді менен кетесің бе? Деді Ұлтуған сыбырлап. Жоқ, кетесің ғой, кетесің ғой. Жоқ дедім ғой, кетпеймін. Жат, демал. Ұлтуған үшін бұл күннен ауыр, бұл күннен асқан жазалы күн болған емес шығар. Көрші көлең оянбай тұрып, елең алаңнан сиырын сауып, бос жібере салды да, төсегіне кеп тарс бүркеніп жатып алды. Тамақта ішкен жоқ, ештеңеге зауқы да болған жоқ. Түс кезінде біреу кеп есікті тоқылдатқан, оған да тұрмады. Әлден уақытты түндегі сынған әйнектерді күтірлете басып, аңғал-саңғал терезеден біреу басын сұқты. Хозяйка бар, жоқ, деді дауыстап. Кәдімгі осы ауылдағы әйнек салғыш Иван деген шал. Ұлтуған басын көтерген. Маған әйнек салады жіберген, деді шал. Салыңыз, деді Ұлтуған, тұрып есік ашты. Кем жіберді деп шалдан сұраған да жоқ. Темекі сасыған шал мұрынның астынан ыңылдап әндете жүріп әйнектерді салды да жөніне кетті. Ұлтуған төсекке қайта жатқан. Екі шекесі солқылдап жүрегі айныды. Ақыры қыстығып жылады. Бірақ бұрынғыдай дауыс шығарып, яки өксік қысып жылаған жоқ. Шалқасынан сұлқ жатқан күйде екі көзінен жас парлай берді. Ып-ыстық боп бетінен қиғаштап тарам-тарам жол сызып, жастыққа тырс-тырс тамып жатты. Күн батты. Ымырт үйіріліп, бөлменің ішін қараңғылық жайлай бастады. Ұлтуған сонда да қозғалған жоқ. Солқылдап болмаған соң орамалмен шекесін мықтап орап тартып тастады. Ыстығы бар сияқты. Ауырған болармын деп түйді. Майдан келер ме екен, келмес пе екен, осы ойдың оралуы мұң екен, жынданардай халге жетті. Келмейді, келмейді дегенде бүкіл тіршіліктен айырылған, күдер үзген күйге түсті. Сыртқы есік сықыр етіп ашылды да, сәлден соң ауыз үйдің шамы жанды. Есік ашылды. Босағаға созыла басып кеп Майдан тұра қалды. Неге келдің, неге келдің? Кет деп аттандай дауыстап жіберген Ұлтуған ұшып барып, оның мойнына асыла кетті. Тас қып құшақтаған күйде есінен танған адамша, Майдан-ау, Майдан, жаным-ау деп дауыстап, солқылдап жылап жіберді. Майдан оны әзердеп көтеріп әкеп орнына жатқызды. Екеуі де сол құшақтарын жазбаған күйде, шешінбестен, бұл дүниеден алыс басқа дүниеге кеткен еді. Ләм-мим деп сөйлескен жоқ, тек жүректері лүпілдеп, ыстық демдері шарпысып, көкіректері ғана сайрайды. Түннің бір уағында екеуі тағы да сәнді баланың айқайынан шошып оянды. Еш жиғанша болмады, терезе тағы да күлпарша болды.
Ішке тарс-тұрс кесектер атылды. Майдан атып тұрып сыртқа кеткен. Сәлден кейін сәнді баланың ойба-ай, өлдім деген аттаны шықты. Сөйткенше болған жоқ, ауыл арасы шаң-шұң айқай-шуға айналып кетті. Ұлтуған қалш-қалш етіп зәре құты қашып жатқан орнынан қозғала алмады. Сол күйі таң атқанша көзі бажырайды да жатты. Майдан қайтып оралған жоқ. Не істеп, не қойды, не күйге ұшырады. Ол жағы мүлде белгісіз. Әлде төбелесіп алып бұрынғы әдеттерінше сәнді баламен татуласқан шығар. Енді қайтып ұлтуған жаққа жоламастай боп бір жола кеткен болар, сірә. Мейлі енді, жылағаннан не пайда, ойлағаннан не оба. Келгісі келсе келер, келмесе тағы өзі білер. Ұлтуған тұрып, үй ішін сыпырып, жиыстыра бастады. Таңертеңгісін атқарушы шал келді. Бастық кеңсеге шақыртқан екен. Ұлтуғанның жүрегі су ете түсті. Бәрінен де жаман қорқатыны бастықтың алды ет, жиналысқа салып, бүкіл ел жұрттың алдында масқара етсе, онан өткен не қорлық болсын. Онан да өлгені артық та. Бармаймын деді ұлтуған өзі үйдің төбесіне қарады. Атқарушы шал бірдеңе айтқысы келгендей ерні жыбыр-жыбыр етіп біраз тұрды да, ақыры ұлтуғанның сөз тыңдамас түрін көріп, бұрылып шыға берді, табалдырықтан аттай бере, сәл бөгеліп. Жаңа әлгі майданды мілис әкеп ауданға әкетті деді. Неге? Қамайтын шығар тәрізі. Түнде әйелін көгала қойдай ғып сабап салыпты. Тәйірі, бұл күнде әйелге қол жұмсап несі бар десеңші. Осыны айтып атқарушы шал шығып кеткен. Мына хабар ұлтуғанға жай оғындай тиді. Не істеп, не қоярын білмей, біресе далаға шығып, онан қайта үйге кіріп аласырды. Сорлады-ау, деп күбірлей береді. Қайнап тұрған самауырынның отын сөндіріп, суын төгіп тастады. Шай ішіп отыратын қай сәні қалды ендігі жерде. Не істейді енді? Қайда барады, кімге барады?